Жүрек аускультациясы, яғни жүректі тыңдау. Бұның негізінде міндетті 5 тыңдау нүктелері бар, яғни тыңдау орындары. Бірінші тыңдау нүктесі жүректің митральды тыңдау нүктесі. Бұл төстің сол жақ бетінде орналасады. Яғни қолымызды параллельно қоямыз, жүрек түбіріндегідей, яғни жүрек түбірін анықтаймыз бірінші. Яғни осы жерде, яғни бұл бұғананың орта бойымен 5-ші қабырға аралықта орналасады. Бұл митральды тыңдау нүктесі. Яғни митральды тыңдау нүктесін тыңдаймыз. Яғни бұл жерде жүректің бірінші тонына екінші тонына қарағанда бірінші тоны өте анық естіліп тұр бізге. Екінші тыңдау нүктесі бұл төстің сол жақ қырынан 1 сантиметрге сол жаққа қарай сыртқа, яғни екінші қабырға аралықта жүрек аортасы орналасады, яғни қолға тамыры. Осы қолғаны тыңдаймыз. Бұл жерде жаңа екіншіге қарағанда бірінші анық естілді ғой, бірінші тыңдау нүктесінде. Бұл жерде керісінше, яғни біріншіден қарағанда екінші тон, яғни бізге анығырақ, яғни басымырақ естіліп отыр. Үшінші тыңдау нүктесі бұл төс сүйегінің керісінше сол жаққа қарай 1 сантиметр, яғни екінші қабырға аралықта өкпе артериясының қақпасын тыңдаймыз. Бұл жерде де бізге жүректің бірінші тонынан қарағанда екінші тоны бізге өте анық естіліп отыр. Үшінші тыңдау нүктесі, төртінші тыңдау нүктесі, бұл жерде төс сүйегінің семсер тәрізді өсіндісі болады ғой. Осы семсер тәрізді өсіндісінің негізін тыңдаймыз, яғни. Бұл жерде семсер тәрізді өсіндісінің негізінде біз үш жарғақшалы нені тыңдаймыз, яғни тамырды тыңдаймыз. Бұл жерде екіншіге қарағанда бірінші тон бізге анық, яғни басымырақ естіліп отыр. Және ең соңғы 5-ші тыңдау нүктесі бұл төс сүйегінен 1 сантиметр сыртқа және 3-ші қабырға аралықта орналасады, яғни аортаны қайталап тыңдаймыз. Бұны Бернард Эрбарт тыңдау нүктесі дейміз ба, сондай тыңдау нүктесі. Яғни бізде бұл жерде, яғни бұл тыңдау нүктесінде екі тонда бізге бірдей естіліп отыр. Яғни қорытындылай келе жүректің барлық тыңдау нүктелерінде дауыс анық естілді.